Ал бісміллә, абайдың 6 әйелі болғаны рас па? Оның қаншауы некелі, қаншауы некесіз? Бүгін дәл осы туралы сөз қозғайтын боламыз, және абайдың әрбір әйеліне тоқталатын боламыз. Ол қайлай, кімнің қызы, онымен қалай танысты деген секілді негізгі тақырыптарға тоқталатын боламыз. Бастамас бұрын міндетті түрде мына нәрсені ескеру керек. Қазір ойбай сен абайды жамандап отырсың деп бірден видеоны соңына дейін көрмей комментарияға сорың құрсын, немесе осы бір видеоны қырып бір жерге салып алып осындай білгіш сымақтар көбейіп кетті деп жазудың түк қажеті жоқ. Бір сұранарым, видеоны соңына дейін көріңіз, өзіңізге бір пайдалы ақпарат алатыныңызға сенімдімін. Ал біз тоқталатын негізгі мәселелері осы бір тақырыптар. Бұл біз Мұхтар Мағауиннің Абайдың суреті атты осындай бір кітабынан алдық. Қасым кітап баспасында шығарған. Ішінде енді 3 түрлі әңгімелер жинағы салынған. Соның ішінде қазір айтайын, мен Абайдың суреті атты әңгімесінен алынған. Іші енді бір 87 бетке жақынырақ. Осы жерде арнайы Абайдың әйелдеріне тоқталады. Ал ендеше кеттік, өте қызық болды, өте қызық. Абай жалғанның қасіретімен қатар бар қызығын да көрген адам. Ата қазақта азаматтың қайғысын сұлудың қойнында, тұлпардың тұяғында, сұңқардың қиығында қалады деген сөз бар. Алданыш жан тынысы, суған көңілге жылы леп, қажыған денеге қосымша күш беретін демеу. Яғни қараңыздар, азаматтың қайғысын басатын тағы да мынау өте маңызды сөз. Сұлудың қойнында дейді. Тұлпардың тұяғында, яғни атқа шапқан кезде кәдімгідей ер адамның қайғысы басылады, сұлудың қойнында болғанда басылады, және де сұңқардың қиығында қалады дейді. Одан кейін сұлуды сүймекті пайғамбар сүннеті дейді деген Абайдың сөзі бар. Сенсің жан ләззаты, сенсің тән шарбаты дейді. Мұхтар Мағауин осы жерде өте керемет алып келеді бар ғой. Бірден тақырыпқа кіріп кетпей, жаңағы адамды сүю, сұлулықты сүюдің қаншалықты бір маңызын әдемі алып келеді. Әуелгі ғашығы сүйіндік қызы Тоғжан, жалындап табысқан, қаймағын қалқыған, арманда айырылған. Қазақ жөнімен алғанда қосылуы мүмкін емес еді. Осылай бір қысқаша ғана тоқталады Тоғжанға. Не үшін Тоғжанмен қосылу мүмкін емес? Не үшін бұл арманда айырылған дейді? Себебі осыдан бірнеше ай бұрын мен Абай мен Тоғжанның спектакліне барған едім. Ол жерде Тоғжан, қателеспесем, есімде қалғанымен, ол жаңағындай Абай екеуі бір туысқандық ара қатынасы бар адамдар. Яғни қазақтың салт дәстүрі бойынша жеті атадан қыз алыспай, барынша алыс жақтан алған, барынша басқа бір рудан алғанды қаншалықты дұрыс санағандықтан Абай мен Тоғжан екеуі қосыла алмады. Кейін келесі. Құдай қосқан зайыбы қаз дауысты Қазбектің 5-ші ұрпағы асыл текті ақылды Ділдә дейді. Абайдың сүйегін сақтаған Ақылбай, Әбдірахман, Мағауин сияқты балалардың анасы. Абай Ділдәға айрықша махаббатты болған, сыйлаған, құрмет тұтқан. Тура 15 жыл бойы кішілікке ешкімді алмауы кездейсоқ емес. Ол заманда екінші әйел әдепкі жағдай. Ауқатты адамдар ұзаққа созбаған, ал Құнанбайдың басқа балаларының қатарымен түсірген жайы бар. Яғни біз қазір екінші әйел алса, ойбай, бұл екінші әйел алды дейміз ғой. Ол кезде екінші әйел алу бұл норма болатын, бұл қалыпты жағдай. Мен қазір екінші әйел алған бұл дұрыс демеймін. Өзім де ондайды құптай қоймаймын. Бірақ ол заманда бұл қалыпты жағдай, және де оны ойбай, Абай екінші әйел алған, Абайдың басқаларының бір екінші әйелі бар деп оларды жерге алып жерге салудан қажеті жоқ. Заманның талабы, бәлкім заманның бір қалыптасып кеткен құндылықтары сондай болуы мүмкін. Абайдан 2 жыл бұрын дүниеге келіп, 20 жыл өлген соң Ділдә өмірінің ақырына дейін хакімнің Ақшоқыдағы үлкен үйін күзетті. Совет үкіметінің Құнанбай әулетін құдалау, Абай ұрпақтарының қысас саясатының алғы толқынын басынан өткеріп, қапада көз жұмды. Ділдә жақсы мінезімен, қоңсыға жайлы кендігі, жалшыға мейірбан жомарттылығымен ел есінде қалған. Біздің ақсақалдар Ділдә шешеміз дөңгелек бет, бота көз, қыр мұрын, қызыл шырайлы қазақтың қас сұлуы болатын. Әйгерімнен әлдеқайда көрікті еді деп айтады. Мына жерде өте керемет ашып айтады. Совет үкіметінің Құнанбай әулетін құдалау, Абай ұрпақтарына қысас саясатына алғы толқынның басына өткеріп, қапада көз жұмды. Яғни бұл жерде қараңыздар, жай келесіне келейін. Мына жерде бір совет үкіметі туралы Мұхтар Мағауин өте керемет ашып айтады. Келесі әзірше интрига болып отырсын. Абайдың екінші кездесіп көріп, әніне сүйсінді, сымбатына қызығып көңілін қосқан жүкті болып қалған соң, аяушылықпен әрі ерікті қалаумен алған әйелі Әйгерім. Бұл кезде Абай 31 жаста, Әйгерім 19 жаста еді. Абайдың тоқал түсіруіне Ділдәні өзі бейілі берген. Яғни Ділдә
рұқсат берген болып тұр ғой. Алғашқы сәби туып еншектен шықпаста ежелгі жора қазақы кеңдікпен бауырына салып алған. Жұртшылық санасындағы әйгерім әуезов романының әдеби кейіпкері әйгерім ғана емес, ділдә туралы жалпы абай шаңырағы, құнанбай әулеті, ырғызбай таба туралы бүгінгі ұғым осы роман әсерімен қалыптасқан дейді. Ұлы ақындар мұрасында сырлы әуездердің әрқайсысының нақты бір тетік тірегі болуы шарт емес. Негізгі арналы бұлақ ақынның көңілі мен қиялы десе де, абайдың махаббат жырларының кейбірі әйгерімге қатысты екені сөзсіз. Әйгерім балаларының ішінде атқа шыққаны тұрағыл болды. Яғни абайдың бірден бір сүйіп ұнатқан жырларының барлығы, енді әлбетте бүкілін сүйіп ұнатады, бірақ Мұхтар Мағауиннің сөзіне қарасақ, бірден бір ең бір қатты сүйсіне қарайтын жандарының бірі бұл әйгерім болыпты. Әйгерім бейнесі романтикалық, әсіресе сипатта ақынның нақ сүйер бірден бір қосағы ретінде әдебиетке енсе, жұрт санасына орнықса, абайдың 47 жасында 1892 жылы әмеңгерлік жөнінен алған үшінші әйелі, бұл үшінші әйелі, Еркежан соңғы кезге дейін көлеңкеде мүлде дерлік ұмыт қалды. Сонымен абайдың үш әйелі бар екен, бұл ділдә, бұл әйгерім, бұл Еркежан. Еркежан бұл көлеңкеде қалған бірден бір әйел. Яғни біз бүкіліміз ділдәні білеміз, біз бүкіліміз әйгерімді білеміз некелескен жарлардың ішінде, бірақ Еркежанды көбіміз біле қоймаймыз. Ол Құнанбай қажы билігі жүріп тұрған кезінде ел аралап шыққан бір сапарында жас Еркежанды өз көзімен көріп, ұнатып, сүйікті ұлы Оспанға айттырған екен. Оспанның жылы өткерілген соң қазақ рәсімі бойынша жесір ең жақын әмеңгерлер ішінен таңдау жасайды. Еркежан абайды қалады. Абайды енді тегінен қалап тұрған жоқ қой, оның да бір абайдың өзінің қасиеті бар ғой. Ақынның ең соңғы жемісті байсал кемел қайғы қасіретті азапта азалы 12 жыл бойы өмірі осы Еркежан отауында өткерілді. Абаймен жарасқан жылы 34 жасқа жаңа шыққан Еркежан бала көтермейді, бірақ қойны ыстық жары ғана емес, түсінікті дос, сүйеніш серік бола білді. Яғни Еркежанды да негізінде былай біліп жүруіміз керек. Әрине қазақтың ескі салт дәстүрімен қосылады, яғни алдымен Оспанға үйленеді, Оспан қайтыс болғаннан кейін жақын достарының біреуін таңдау керек, бірақ та ол да абайдың әйелі болғанын біз жоққа шығара алмаймыз. Еркежан абайдан соң тағы да 23 жыл жасап, ақынның артын күткен әуелде әйгерімді, содан соң ділдәні өз қолымен жөнелткен, ағайын туысқа ұйытқы болып ел жұртының батасын алған дейді. Азда суық тиіп қалды, түннің бір уағында жазып отырмын, бір лайк басып қойыңыздар осы үшін. Ал кеттік ары қарай. Қызық, негізінде өте қызық болып жатыр. Бұл үш әйел абайды қалай қасиет тұтса, бір-бірін де сыйлаған. Үшеуі де барлық уақытта абай тарабынан үлкен құрметте болған. Енді бағанда айтқан жер бар ғой, жаңағы совет үкіметі туралы айтады деген. Міне осы жерде мынаны оқығанда менде кәдімгідей не деген керемет жазды деп. Былай, ұлы ақын советтік заманда жазылғандай бірін тапап, екіншісіне бас ұрып, әуелгісін тастап, кейінгісіне дара қосылып, коммунистік құлықпен жүрген жоқ. Ата салтының шариғат жолын ұстанды. Әйелдер кезегімен түсті, полигамиялы үйелмен жорасымен әрқайсысы өз орнында болды. Ақын өмірінің ең соңғы сәтіне дейін үлкен шаңырақтың береке бірлігі бұзылмаған. Ақын өлімінен соң күндестік туындысқа ұласып, апалы сіңлілі арман тату күн кешкен дейді. Яғни бізде қазір мынандай бір адамдар бар, бұрыннан бері бар еді. Абай, ойбай, мынаншама қатыны болған, мынаншама әйелге жақтас болған, не әйел құмар болған ба, не ол сонда бұндайды жоққа шығарып өзі әйел құмар болған екен деп тырнақ астынан кірдетін адамдар бар. Осындай адамдарға Мұхтар Мағауин әдемі айтыпты. Яғни абай ондай адамдар емес, абай ондай адам емес, абай шариғат жолын ұстанған адам дейді. Яғни әрбір әйелді өзіне бір лайықты түрде вниманиясын бере алған адам, қазіргі тілмен айтқан кезде. Және де олардың бүкілі бір-бірімен тату-тәтті өмір сүрген. Бүгінгі күндегідей қырық пышақ бір-бірімен ойбай сен анау, сен анаусың деген жоқ бұлардың арасында. Кішкене мен арасын тасап өтіп отырмын, себебі мына жерде ақпараттар өте көп. Абайдың тазалығы мен талғамы, сұлулық туралы биік мұраты әйел затына деген айрықша құрметті танылады. Яғни абайдың әйел затына деген құрметі ерекше. Тоғжанмен тәттілескен кезінде абай әзір үйленбеген жас боз бала. Ділдәмен қосылғаннан соң атаққа шығып, абыройы көтеріле бастаған шағында 22 жасында, 23 жасында көркіне парасаты сай, әрі ақын, әрі білімде, ерігі, әрі өзгеше тұрпатты бір қызға кездескен. Ол Найман қу дауысты Құттыбай әулеті Сабырбай қызы Қуандық. Қуандық дегенде біз көбінесе ер адамның атын айтамыз ғой,
бірақ қуандық деген әйел адамда аты кездеседі екен. Абайдың бірден бір некесіз, яғни жақсы көрген кісі осы қуандық екен. Бірден жарастық тапқан, сөздері ұнасып, дәндері араласқан. Абай қуандыққа үйленемін деген ниетпен аттанады. Ал қыздың басы бос емес, аттастырған жері бар екен. Бұзуға мүмкін, бірақ шырғалаңы көп, жұмыс өте көп қой енді. Сірә Күнекең баласының бір ісін мақұлдаған сияқты, онсыз іс бітпес еді. Әлде қуандық көзден кеткен соң Абайдың өзі де салғырт тартты ма? Әйтеуір әуелгі уәде аяқсыз қалды, яғни екеуі қосыла алмады. Абай қуандық арасында махаббат ел ішінде тілектес, түсінікті талай әңгімеге арқау болған. Жастық желік емес, тағдыр ісі әсерлі хикая ретінде бой көрсетеді. Абаймен салыстырғанда кім не десе болса сынға толмайды, бірақ қалыптасқан ұғым жазақ. Әр уақытта атта азалы тұқымнан шыққан Сабырбай ақынмен құда болған қуандық барған жерде сорлы емес, керей ішіндегі белгілі ата. Алған күйеуі кәмдік те кісілігі жол жақсы жігіт болған. Яғни қуандық та өзінің жары негізінде Абайды санамады, Абай жары емес қой, бірақ қуандық тұрмысқа шыққан жігіт, яғни қуандыққа үйленген жігіт, ол да бір жақсы әулеттен шыққан текті бір жігіт деседі. Әрі қарай кішкене өтіп жіберейін. Абай қонақ күтушісін үйдің сыртына келген әйелді аттан түсіріп құрмет көрсетпекші болса, әлгі әйел абай үйде ме депті. Яғни жаңағы қуандық туралы ғой, күтуші үйде десе, әйел ат үстінде тұрып, мені Абайдың өзі түсіріп алсын депті. Үйде отырған Абай жарайсыз, қуандық екен ғой деп даусынан танып, өзі сыртқа шығып, қуандықты қолтықтан түсіріп атын байлаған екен. Не деген романтика, иә, бұл жерде. Тағы да өтеміз. Қуандық Абаймен бұдан сонда кездескен, қартайғанша өкпесі тарқамаған көрінеді. Қуандықтың ақын баласы Төлеу сондай бір жүздесу тарапына айтып кеткен. Енді мен сіздерге бұл жерде интрига қалдырайын. Толықтай бүкіл айтып берсем де дұрыс емес қой, бұл жерде бір оқу керек, бірдеңе қалу керек қой. Осы Төлеу туралы бұл енді мынау әңгімемізге қатты бір ауқысына шығып, бұл жерде Абайдың өзі туралы айтады, сондықтан да бұл жерде тоқталмаймын, өздеріңіз кейінірек оқып аларсыздар. Енді келесі. Абайдың кескіні күрең болып, түгі сыртына шыққандай басын төмен салып, ауыр ойға батып, үнсіз қатып қалды. Ішімнен апамды атырған оғым болмай, Абайға осыншалық ауыр сөз айтқаныма қатты намыстанып, мен отырмын дейді. Яғни бұл жаңағы Төленің сөзін Төлеу қояды. Соның сөзін Төлеу, соның сөзін жалғастырып қосып кеткенім ғой, тағы да бір интрига болсын деп сіздерге. Тағы да өтемін, мына жерде енді ақпараттар өте көп, кішкене қорытып алуға қиындырақ болып тұр. Әсіресе жаңағы бір қызға мен өмірімде енді Абайды бұрын сонды мен қатты зерттедім деп айта алмаймын, бірақ мүлде зерттемедім деп айта алмаймын. Қуандық туралы ақпаратты кездестірмеген. Бұл жерде кітапта осы әйелдердің айтқан кезде қуандық туралы керісінше бір көбірек ақпарат беруге тырысқан. Абайдың енді бір құмары Керей сағындық қызы Бүбі. Міне соңғы тоқталатын біздің кейіпкеріміз Бүбі. Онымен де жігітшілік жолында табысса керек. Бүбі кейін Әділхан деген жүріпті. Әділхан деген төреге күйеуге шыққаннан сонда ұмыта алмай жүріпті. Яғни Абайды ұмыта алмаған ғой. Абайды ұмытпаған бәлкім. Әділхан өлген соң басқа байға тимей Абаймен қайта жалғасады. Оқиғасы жалғасады. Бұл Абайдың әбден орныққан бәйбіше тоқалды атақ мансапты кезі болса керек. Екеуі біраз уақыт бойы өлеңмен хат жолдасып тұрған. Тағы да романтика, қызық енді. Абай Бүбіні шынымен де тәуір көрген орта жастағы ақынның кейбір ғашықты зары әуендері, мәселен қор болды жаным, сен мені не етесің, осы Бүбіге арналған деуге қисын бар. Бүбінің өзі де ескіше оқыған, Шағатай поэзиясының жақсы хабардар, арабша хатқа да тілге де жетік әйел болғаны көрінеді. Басында миы бар ақылды әйелі ғой. Яғни Абайдың негізінен басқа да әйелдері тура сондай. Сонымен қатар сақталған өлең үзіктері де қарағанда шығыстық үлгідегі жап-жақсы ақын болғандығы көрінеді. Яғни ақындық қасиеті бар Бүбінің. Басқа да мұралары сақталса, 19 ғасырдағы қазақ әдебиетінің жан-жақты сипатын айқындайтын тұлғалары бір сақталар еді. Абай мұндай әрі ақын, әрі ақылды, білімді, әрі мінезге бай, көрікті әйелді некелеп алуға аңсары ауған. Үйлі баранды жағдайы бөгет емес, беделі және жүріп тұр. Бірақ бұл кезде Абай тоқталған. Ел ішінде дау-дамайдан бір жола бой тартып, өлең сөзін тереңе үңілген, таза шығармашылық бет қойған, алмақшаға көп шаруа, көңілі күпті екі адай сезімде жүреді. Яғни бұл Бүбі мен екеуінің оқиғасы, әсіресе Бүбі жаңағы күйеуімен
жол тарқасқаннан кейін абай өзінің жаңағы ең бір қызған шағы, абай болған шағы, ақыл тоқтатқан таза өлеңге бет бұрған шағына кетеді ғой. Сондықтан да абайдың да осы бір кезде бибіге деген аздап сезімі тарқай бастайды. Бірақ бұл жерде ең маңызды ойнаған бәрібір де әйелдер ғой. Ең бастысы екі әйел бірдей қарсы болыпты. Ақыры ділдә көкбайға, яғни абайдың екі әйелі, бағана айтқан әйелдер, сол екі әйелі ділдә көкбайға қолқа салған екен. Абай мына қаттың өлеңіне айналып отыр ғой, сол жеріне бір мін тауып бер деп. Көкбай бірнеше күн сығалап, ақыры абай шындығын ілгіше тапқан екен. Ол әйелді маған иелік етпек болса тезірек кел, білезік басқаға ауып кетпей тұрғанда деген сөзі. Осындай бір сөзіне, яғни менің білезігім басқа біреуге кет, мен басқа біреуге тұрмысқа шықпай тұрғанда маған тез кел деген сөзіне өлеңнің қатпа мадияр ақсақалдар арқылы жеткен жазбасына қарағанда, әбес естен жоқ топ қарға ішінде қалған ақ сұңқар талапайға түсіп кетпесін деп өз байындағы тайға ахуалды ескерту ғана дейді. Бірақ көкбай абайға сен бұл әйелдің жалғыз нақсүйері емес екенсің, ойында тағы біреулер бар дейді. Абай сонда ғана райынан қайтыпты. Негізгі себеп тоқталған ақынның ақырғы нәтижесі күмәнді даушарда тартымды болса керек. Әйтсе де көңілі басылмай, көпке дейін қимай жүрген анық. Енді не істейсің? Махаббат болғаннан кейін тіпті сен қаншама, мысалы қазір, мысалы бұл видеоны қарап отырсың, немесе қарап отырсыз, мен үлкен болсаңыз, 20, 30, 40, 50, 60, 70 тегі адам болсаңыз да бір балалық махаббатты алып, бір қимастық сезім болады ау деп ойлаймын сізде. Соңғы жері өте қызықты, соңғы жері. Мұхтар Мағауиннің соңғы жерін енді тағалдырады, өте керемет алып кетеді. Абай өмірінде, оның қаламгерлік ғұмырында өзіндік орында болған айтулы әйелдер осы. Некелі үшеу, яғни ділдә, әйгерім, еркежан, осы үшеуі некелі. Және некесі үшеу, әр кезегі ашық, ашына көңілдестер. Бұл Тоғжан, бұл Қуандық, бұл және де Бибі. Бибі емес, Бибі. әрқилы сыр, сымбатты мінез қылығы, өнері, ақыл парасатымен абайдың фәнилік және ақыреттік өмірінен өзіндік орын алған. Әрқайсысы абайдың өзінің бір өмірінен орын алған әйелдер. Және де бәрі де, соңғы сөйлем өте керемет, бәрі де ықылас, құрметпен, батамен, дұғамен еске алуға лайық. Оларды былайша айтқанда даттауға келмейді. Ой, бұл біріншіден Абай, бұл Абай әйел құмар болған, Абайдың осынша әйелі болыпты, үш некесіз әйел болыпты деп қисынсыз сын айтудың қажеті жоқ. Екіншіден, жаңа Абайдың әйелдеріне де ой, бұлар Абайдың қалай әйелі болып жүр, мынандай қыз құмардың деп айтудың да бұл жерде қажеті жоқ. Заман сондай болды деп түсіну керек деп ойлаймын. Және де кішкене тереңірек ойлану керек, таяз ойланбау керек бұл жерде. Және де Мұхтар Мағауиннің жаңағы соңғы сөзіндегідей, олардың бәрі де ықылас, құрметпен, батамен, дұғамен еске алуға лайық дейді. Жалпы керемет, маған қатты ұнады осы жері. Әлде кітапты мен осы видеоның барысында әлде оқып жатырмын, бір жартысына келіп қалдым. Қараңыздар, бір беттің өзінде мынандай қаншама жерін түртіп алған болатынмын. Оның артында да қаншама жерлер кәдімгідей түртіп алуға лайықты жерлер болып тұр мен үшін. Өте керемет, оқуға кеңес беремін. Жалпылама Абайдың әйелдері туралы тақырып осы. Ютубта бар ма жоқ па, ол жағын білмеймін, интернетте бар болуы тиіс, бірақ осы бір кітапты оқи отырып мен кішкене түсінігім әлдеқайда қалыптасты деуге болады. Егер де сіздерге де пайдалы болса, сіздерге де қызықты тың деректер болса, егер де сіздерге де бір Абайдың өмірбаянын тануға бір жақсы себептер болса, онда міндетті түрде арнаға тіркеліп кетіңіздер, лайк баса кетіңіздер, пікір жаза кетіңіздер. Бұл видеоны достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер, оларға да пайдалы болсын. Бұл қазақ профессорының арнасы. Ал ендеше кеттік, келесі бір видеода кездескенше.